Еврокомиссия башысы жан код юнкер осымен төртінші мәрте жылдық мәлімдемесін жасады алдымен негізгі тармақтарға тоқталсақ ол ұлыбританияның брекситтен шығу шешімін сыйлайды дегенмен одаққа мүше мемлекеттер ретінде жеңілдіктерден айырлатындығын жеткізді сондай ақ халықаралық саясат көші қон мәселесі сауда саясатына тоқталып Евроны халықаралық валютаға айналдыру керектігін баса айтты ол халықаралық аренада еуроодақтың рөлін айқындап радикалды ұлтшылықты жою керек дейді Сонмен қатар мәлімдемеде экономика технология және африка мен еуропаның қарым қатынасы жайлы сөз қозғалды бүгінде Европа үшін басты мәселе көші қон дағдарысы юнкердің айтуынша 2020 жылға дейін фронтекс еуропалық шекарашылар қызметкерлерінің санын он адамға дейін көбейту керек және фронтексте өзінің жеке кеме ұшақ және түрлі афта көліктері болуы жет. Юнк, юнкер өз сөзінде еуроодақ елдерін көші қон саясаты бойынша дауласпауға шақырды еуроодаққа мүше елдер босқындармен келген әрбір кеме үшін бір бірімен ауы керек керісінше мигранттарды өзара әділ бөлу қажет әйтпесе бұл одаққа мүше елдер арасындағы шекараға кері әсерін тегізуі мүмкін Еврокомиссия басшысы африка мен еуропа арасындағы қарым қатынасқа ерекше тоқталды оның айтуынша африкаға қайырымдылық көрсетудің қажеті жоқ оларға толыққанды серіктес қажет ол үшін африка мен еуроодақ арасындағы жеке еркін сауда аймағын құру керек одан бөлек мұндай келісім Британия менде жасалмақ туманда альбион брекситтен шыққан соң да саяса саясат және қауіпсіздік бойынша серіктесі болып қала бермек тек мүше мемлекеттермен ынтымақтастық бойынша жеңілдіктерден айырылады әлемге мықты әрі бір тұтас еуропа жет жаһандық мәселелерге оның ішінде идлибтегі жағдай баса назарда болуы жет бұл мәселенің алдын алмаса ауқымды гуманитарлық апат болуы мүмкін біз халықаралық аренадағы еуроодақтың маңызды рөлін айқындауымыз жет еуроны халықаралық валютаға айналдыру үшін жұмыла жұмыс істеу басты мақсат болу керек юнкер мәлімдемесіндегі маңызды мәселелер осы алайда сынаушылар оны тікелі эфир аяқталмай жатып ақ сын садағын алды мәселен әлеуметтік желіде еуропарламент депутатының кеңесшісі павел Вишновский де өз пікірін қалдырды юнкер өз мәлімдемесі кезінде бірде бір рет украина немесе ресей туралы айтпады бұл алаңдатып отыр өз бастамаңды батысқа қайтып жатқанда шығысты ұмытпауға жет одан бөлек германиялық саясаткер манфред вебердің де юнкердің жүргізіп отырған саясатына көңілі толмайды екен ол өз кандидатурасын Еврокомиссия басшысы болуға сұныпта та қойды себебі 2019 жылдың күзінде жан Коту юнкердің президент ретінде қызметі аяқталады To... мен еуропа үшін жаңа бастама жаңа кезең алып келмекпін бұл бізге қажет ең басты дүние себебі қазір еуроодақ бір орында тұрып қалды Жақында болып жатқан мәселелерге көңіл аударуы керек шығыс батыс еуропа деген жоқ тек үлкен еуропалық одақ бар жаңа бастама жаңа идеяларды жүзеге асыруға дайынмын міне осылайша бір жылдық жоспарлар жасап жатса бірі әлі қызмет аяқталмаған лауазымға таласы бәлек. айтпақшы саясаткер вебер өзін ангела Меркелдің қолдайтындығында айта кетті Сонмен алдағы бір жылға еуроодақтың жұмысы айқындалды енді бұл сөз жүзінде емес іс жүзінде жүзеге асатынына сеніміз мол менде бар осылай.